Да, Нөкүс қаласы халық білімдендіру бөліміне қарасты 46-шы санлы қанегелестірілген Ұлыма білім беру мектебі қасынан кіші футбол майданшасы құрылып, пайдалануға тапсырылды. Демек, қанегелестірілген бұл мектепте сабақ тамам болудан, мектеп жауылмастан, оқушы жастардың бос уақытларын мазмұнлы өткеруі, спорт түрлерімен тұрақты шұғылдануы, сондай-ақ әр түрлі дөңгелектерге тарту мүмкіндіктері де кеңеймекте. Соңғы жылларда халықтың тұрмыс тәрізін жақсылау, жәмиетте саламат тұрмысты қалыптастыру ахметлі уазипалардың біріне айланғаны сыр емес. Бұл бойынша республикамызда да көплеген ілажылар хамде ұнамлы сілер алып барылмақты. Лекін осы жылдың 17 январ күні мемлекетіміз басшысы тарапынан мектептерде тәлім тәрбиенің сапасын арттыру, қанегелестірілген мектептердің жұмысын жетілдіру мәселелері бойынша өткелген видеоселектор мәжілісінде көпшілік мектептерде жастардың тұрақты түрде спорт түрлерімен шұғылданулары үшін барлық мүмкіншіліктер жаратылмаған. Хатте спорт залларыда жоқтың есабында деген еді. Пайтақтымыздағы 46-шы салы қанегелестірілген Ұлыма білім беру мектебінде спорттың 10-нан астам түрлері бойынша шұғылдану ымканиятлары бар. Осы ымканиятларды еледе жетілдіру, яғни балалардың футболға деген қызығушылықтарынан келіп шығып, мектеп жанынан кіші футбол майданшасы құрып бітіріліп, пайдалануға тапсырылды. Миллионлар ойыны саналған футболға қызықпаған хамде кішкенелігінде топ теппеген бала болмаса керек. Әлбетте, әрбір ұлы іс кіші қызығушылықтардан хамде алдыға қойған мақсаттерден басталады. Бүгін бұл кіші футбол майданшасында топ теуіп жүрген балалардың ішінен де ертеңгі күні еліміздің байрақларын жоғарыға көтеретін спортшылар жетілісіп шықса тәжірибе емес. Атабек, міне мектебіңде кіші футбол спорт майданшасы пайдалануға тапсырылып отырды. Сен өзің қайсы спорт төрелеріне тұрақты түрде қатынасып келесің? Мен өзім футбол, баскетбол, хамде волейбол спорт түрлеріне қатынасып келемін. Футбол мен шұғылдану үшін міне қандай бір шариатлар жаратылған еді алдын? Қайерлерде топте өтігін едіңіз? Алдын біз футбол ойынларын мына жердегі футбол майданшасында ойнайтын едік. Мінекей енді заманауи футбол майданшасында топ теуге түрлі шариатлар жаратылды. Міне бұның үшін жастарға, яғни біздерге түрлі шариатлар, яғни спортпен шұғылдану үшін түрлі шариатлар жаратып берген үшін өз мінездашылығым білдіремін. Әзіргі күнде мектепте 2415 оқушы тәлім тәрбие алып кетірген болса, солар ішінен осы күнге шекем 30-дан астам Қарақалпақстан һәм Өзбекстан чемпионлары шыққан. Олардың ұсындай дәрежеге ерісуінде әлбетте мектептегі баскетбол, стритбол, жеңіл атлетика, стол теннисі һәм де волейбол сияқты 10-нан астам спорт төңіректерінің де орны кіреулі. Мектебімізде оқушы жастарымыздың физикалық жақтан саламат болу мақсатында кіші футбол майданшасы мінекей іске түсті. Бұл футбол майданшасының құрылуы бойынша айтып өтетін болсақ, мектебіміздің дене тәрбие метод бірлеспесі һәм прогресс администрациясы тарапынан ұсыныс етілді, һәм сол орайымыздың бюджеттен тысқары қаражатынан құрылды. Дегенмен бұл қаражаттар жетпегендіктен Нұқыс қалалық халық білімдендіру бөлімі бастығына әмине жәрдем сұрап ұсыныс етілді, һәм соның кейкарында мінекей жергілікті бюджет есабынан бүгінгі кіші спорт майданшасы пайдалануға берілді. Осы мүмкіншіліктен пайдаланып, қала хакімі һәм Нөкіс қалалық халық білім беру бөлімі басшылығына, мектеп жәмәті, оқушыларымыз, ата-аналары атынан, педагог жәмәтімізден, шын көңілімізден минеддаршылық білдіріп қаламыз. Спорт мектепке, мектеп спортқа еш уақытта тосқынлық етпеген, сол себептен баршаңызды саламат тұрмыс тәрізін сүруге, спортпен шұғылдануға көпшіліктің атынан шақырып қаламыз. Әлбетте, спорт инсанды һәр тарапләме кәмил физикалық шаққан болуға бағдарлайды. Солай екен республикамыздағы һәр бір аймақ. Орылардағы Ұлыма білім беру мектептерінде міне ұсындай ымканиятлардың жаратылуы ертеңгі келешегіміздің ұлы болуынан дерек береді.